облыста халықтың әлеуметтік госал топтарының құқықтарын қорғау бойынша қадағалау жұмысы жеке табыс салығын және басқа да төлемдерді негізсіз ұстап қалу түріндегі өрескел бұзушылықтар анықталды мамлют шалаққан тайынша аудандарында жұмыс берушілер салық және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдер туралы кодексінің 346 бабын бұза отыра екі мың жылдар бойынша мүгедек балалардың жетпіс төрт өкілінен жалпы сомасы 66 миллион теңге жеке табыс салығын ұстап қалған ал ақжар ауданында 19 мүгедектен көлік салығы мен мемлекеттік баш салығы заңсыз ұсталған прокурорлық қадағалау актілері бойынша мемлекеттік кіріс органдары жоғарыда аталған тұлғаларға 2-3 миллион теңгені қайтарған қалған сома бойынша тиісті жұмыс жүргізіліп жатыр